ақырын жоғалады екен. Міне, мені осылай бір аптада өзгерткен, басқаларды уа дегізіп қаратқан осы бір кереметтей әлемді сұрап отырған өнім екен. Ал онда бұл өнімдер қайсы өнім? Мен осыны өзгерткен мына тұрған бір комплекс, бір жүріс өнім, ағза тазалау өнімдер. Ал енді бұлар мен сіздерге ең әуелі, ең бірінші осы жемуғаттағандағы мені тебіренттірген, мені өзгеше өзіне тартқан өнім. Сондықтан осыны бірінші болып сіздерге таныстырайын жеке-жеке. Ал бұның қандай адамға ролы бар? Қалай тазалайды? Тазалайтын өнім көп білесіздер, ағза тазалайды, бәлен жерге бәлен күн жатасың, бүйтесің деген әңгімені мен көп естіп жүремін. Ал ондай болса қараңыздар, әзіргі таңда майсыз жемесек, жүрегіміз қарадай өзегіміз талып тұратын бір адамдар болды, иә, әзіргі таңда. Ал онда сіздің денеңіздегі бүткіл майларды, иә, бүткіл қаныңыздағы май болсын, әрбір мүшелердегі бауыр майласы болсын енді, барлығындағы майларыңызды сыртқа шығарып, яғни мүсір майларыңызды, шлак майларыңызды осылайша, осы фотоларды көріп жүрген болуларыңыз керек. Осы фотоларды көрген шығарсыздар, иә? Дәл осы сияқты сорпаның бетіндегі әртүрлі майлар. Сорпаның бетіндегі май таза болады ғой, бірақ мынадағы майларды көрсеңіз қорқынышты. Иә, қарасы бар, жасылы бар дегенде әрбір адамның денесіндегі шлактардың қаншылықты ауыр әкелетін осы бір фото арқылы түсінуге болады екен. Дәл мінекей мынаны іштіңіз, түскі тамақтан кейін, обедтен кейінгі, кешке тамақтан кейін 2 талдан шайнап отырып ішіңіз, одан кейін кипятоктан ішіңіз, содан кейін сіздің майларыңыз шығарады. Адам денесі 25 грамм май болса болады екен әркімнің тұтыну. Одан артық тұтынғандар бізге артық ауыр салмақ әкеледі екен. Және денеміздегі тәтті құрамды шығарып тастайды. Тәттісі көп адамдар қашама тәттіні тосады, иә? Ал енді оны осыншылықты қысқа ғана айтайын. Бұл болса барлығы шөптен жасалған. Иә, шөптен жасалған. Бұл клиникаға Сайра мұғалімдарымыз барды, иә. Ішкі Қытайда жаңағы 100 неше емханаға кіріп болған. Ал енді мына бір екінші өнімімізді айтайын. Денемізде суығымыз жоқ, адам жоқ болды әзір. Иә, ауыздан кірген, қолдан кіреді, табаннан келеді деген сияқты. Ал денеңіздегі суықты айдайтын. Міне, денеңіздегі суық айдалмаса, әзір азырақ суық тисе, балаларымыздың температурасы төрлеп қалады. Сол кезде де балаларға да беруге болады. Бұның енді істетілу шектемесі жоқ деп айталам. Суықты кетіреді, бауыр қызметіңізді дұрыстайды. 9-да 10-да жататын кісілер бар ма екен осы жерде? Бар. Әзір міне денсаулыққа бет алып жатсыздар. Алайда көптеген 99% адам жай ұйықтайды. Сол үшін кімнің бауыры дұрыс деп айта аласыз? Сондықтан қайтесіз, бауыр қызметіңізді дұрыстайды. Жай жатқан сайын бауыр қызметіңізден айырыласыз. Одан көп бауыр қызмет. Әрбір 2-ның бір адамның демі сасып тұратын мәселе көресіздер. Тілі өңеріп, бағарып тұратын кісілерді көресіздер. Иә, көп бауырдың әлсіздігінен қаншама аурулар туып жатыр. Көп бауырымыз көп. Мәселесін шешеді, одан кейін іші қатып қалатын кісілер қаншама. Әзір өңіміз ашық адам бар ма? 2-ның бірінде өңіміз тұнап тұрады. Иә, өңіміз ашылмай тұрады. Иә, жаңағы үлкен дәретіміз қатып жатады, баладан тартып. Одан кейін сатпалы дүниені көп жейміз. Әсіре қалада тұрған адамдар тіпті ауылдағы кісілерде солай болды. Сондықтан сіз магазиндегі нәрсенің сақталу айын білесіздер ма уақытын? 12 айда 24 айға сақталып тұрады. Иә, егер де сіз өзіңіз қол пісірген тамақты сіз бір күн қойыңызшы бір сөтке, көгере ма? Көгеріп кетеді. Ал сіз ана магазиндегі нәрсені неше ай тұрса да жейсіз. Анау бір минерал суды сатып аласыз таза деп. Оның да мөлшерінде қатырғыш бар. Сол қатырғыш адам денесінде қан тамырды қатайтады, булмайды, тосады. Содан миға, жүрекке қан жетіспейді. Ал міне сол үшін біз денеміздегі шлак токсинді айда тазалан деп айтатынымыз сол. Бұл енді жаңағы ішек жолдардағы бактерияларға, зиянды бактерияларды шығарады, үлкен дәреттің жүрілуіне көмектеседі. Ішек мәселесін дұрыс ұстамасақ, үлкен дәрет 1000 түрлі аурудың шығуына қайнар екен. Сондықтан әрбір өнім бірінен бірі деп сұранысы керемет. Ал енді мына бір үшінші түрлі өнімімізді айтайын. Жер шарында неше орайтын, иә? Біздің қан тамырымыз бар. Қылтан қан тамыр дейді. Қылтан дегенде түсінесіздер ғой, шаштан да неше есе ұсақ. Тіпті сіз докторханаға барсаңыз аппаратқа түспейді екен. Кейде докторлардың өзі енді диагноз шықпай қалған кезде қарасаң сап-сау адамсың, бірақ жайсызданып тұрасыз. Ал өзіңіз ойлаңыз. Сондықтан кей кезде біз докторханаға да даңғырып ең жақсы өзіміз екенбіз. Сондықтан осындай шөп өнімдерді тұрмысымызға қолдана білуіміз қажет және алдын алуымыз керек. Бұл болса қан тамыр, жүрек, ми, қан тамыр ауруы дүние жүзі бойынша бас қатыратын мәселеге айналды. Қаншаламаған адамдарда
қозғалыс әрекеттен біз чегініп барамыз. Әрекетті арнайы жасайтын адам бар ма? Той машинамен отырып жұмыс істейтін заман өтіп кетті қазір. Сондықтан да бұл әрбір адамға қажет болып отыр. Сондықтан қан тамырдың ішіндегі ұйықтарды, қатқан қандарды, қою қандарды ертіп, сұйықтап, қаныңызды айланысқа түсіреді. Қан айналысыңыз жақсарады. Мен өз басым әзір жақсы болып алсам да осыны ішемін. Не үшін білесіздер ме? Мен өйткені үнемі телефоннан айырыла алмаймын. Телефонмен ғана жұмыс бітіреміз ғой. Сондықтан менде қан айналысы жоқ. Сондықтан кейде менде де жаңағы жүрек, ми қан тамыры ауруларын, денемде қан тамырының қан айналысын жақсы болу үшін осыны тұтынып тұрамын. Тілімнің астына сұрап, бір тал, кейде бір екі тал дегендей. Содан жаңағы қан айналысым жақсы, түнде ұйқым да жақсы болады. Міне, сіз қан айналысыңыз жақсы болмаса, демалысыңыз дұрыс болмайды. Қалай маққан түс көресіз? Я шаршап тұрасыз, ұйықтап тұрсаңыз да мұлжаңыз тұрып, өзіңізге келе алмай тұрасыз. Бұның зардабы айланып келгенде қан тамыр мәселесіне. Бұл базарда сұранысы күшті, енді бәрінде солай ғой. Бұл өте қажетті өнім. Одан қан сұйылтады, қан тазалау патша сатылған. Енді сіздерге қысқаша ғана айтып жатырмын барлығын. Ары қарай айтсақ пайдасы өте көп бұның. Ал енді бұл үшеуінің басты рөлі тазалап жуып жайыпсыздар. Бейне үйдің ішін, машина ішін тап-таза ұстағандай сіздің бүткіл 5-6 жағыңызды тазалап шығатын өнім. Ал енді мына бір екі порошок, яғни екі талқан өнім, қазақша талқан дейміз. Осы екі өнімнің ерекшелігі болса, бір апта тазалау барысында ешқандай тамақ ішпедім мен. Ал сол барысында ешқандай құрсағым ашпады, сенесіздер ме? Бірақ бұл тамақ сіздің бір дастархан тамағыңыздан да нәрлі қуатты екен. Ал мынау болса 4 сағат адамды тойдырып тұрады. Иә, тойынып тұрасыз. Керісінше сіз әр күнгі жеп жүрген тамақтан ертесінде сізде андай уақытында тамақ жемесеңіз дірілдеп кетесіз ғой. Алайда былай ішкен сайын сіз жанданып, өзіңіз рухыңыз серпіліп әшейін жанданып тұрасыз. Ал бұл жаңағы қара астықтар, жаңағы бидай сияқты көптеген қара астықтар түсінесіздер ғой. Бұл зығыр дейді. Зығырдың ұрығынан алынған құрамында және де пептиді бар, коллагендері бар, мол витамин, металл, минерал екен. Сол денемізге толықтағанда адамның иммунитеті көтеріліп, және осы өнімдер қайтып отыр дейді. 300 келі елестетіңіздер, 300 килограмм шөптерді 1 келі қойлыққа келтіріп отыр екен. Соны қайтып төте клетканы жандандырып әрекетке келтіріп қойдырып отыр. Бұл енді өте жоғары техника және нанотехникасымен жасап отыр. Ал ондай болса, бұл және тағы да айта берсек ерекшелігі таусылмайды ғой, біреуін 1 сағат сөйлеп кететін деймін. Бұл және ми қуаттандырады. Жаңағы аяқ ауыр әйел кісілер ішсе, іштегі баланың миын жетілдіріп береді. Терімізге, қан тамырымыздың серпімділігіне, әзір морттан кетті ғой қан тамырлар. Жүрекке стенд қойып жатыр, жаңағы мына өніміміз 2-ші стенд, 3-ші стенд, 4-шісін қойдырмауға көмегін тигізеді. Қандай керемет. Сіздер бар ғой, қуана-қуана жеткізетін өнім бұл. Қуана-қуана. Ал енді сол морттанудың себебі не? Тағдайдан кейінде қан тамырдың өзі серпімділігі дұрыс болу керек. Ішін тазалайтын болсақ, енді сырты да қоректікпен толы болу керек. Соны қайтеді, былай серпімділігін жақсартады, қоректік береді. Және шашыңызға пайдалы енді айтсақ өте көп. Ал енді мынау болса, бұл өнімнің өзі осыны тақырылап шығарған ғалымға осы теңге бойынша 400 миллион теңгелік сыйлық беріп отыр. Сіздер подарка дейсіздер ғой, соны беріп отыр. Бұл жаңағы сиырдың жамбас сүйегінен алынып, адамға ең жақын болған, тез сіңімді болған, басқа продукция, басқа базарда шығып жатқан өнімдер болса, негізі өсімдіктен болады екен. Сондықтан бұл өте керемет болып жатыр. Бұны ішкен адамның басты иммунитетін арттырады. Осап салпиып кеткен терлеріміз, мейлі сіздің білегіңіз болсын, жамбасыңыз болсын, мейлі ішіңіз болсын, әрбір мүшеңіздегі бұлшықеттер босап, беттеріңіз, тіпті біз қыз ханымдарға тіпті де қажет өнім. Әжімді тіпті де шіркінай өзін шымырландырсам десеңіз, онда мына мұзбе ішіп беріңіз. Тазаланыңыз, бірақ та тазаланып қойған ішіңіз керемет, ол иммунитетіңізді арттырады. Балаларға беріңіз, өсіп жетіліп келе жатқан. Сүйектің тығыздығын артып бұлшық етін нығыздайды. Иммунитетін көтереді, тұмау тимейді, әзір тарқамалы тұмау қаншама көп. Сондықтан балаларыңызға үзбей беріңіз. Мен 2 балам осыны үзбей бере жатырмын 9 айдан бастап. Кейде шынымен де зат жетіспей қалады. Оны білесіздер. Сондықтан қайтеді, әзір тұмаудан аулақ болып отыр. Бұл жаңағы денеңіздегі коллагенді, белок, кальцийді толықтап беретін. Осындай керемет. Бұны аяғы ауыр адамдар ішсе, тағы да баланың жетілуіне көмектесетін. Міне осылай ғана